Мына адамдарды өміріңнен алып таста. Сенің алдыңа қойған мақсаттарыңды сынап, сені артқа тартатын адамды. Көпшіліктің көзінше сені кекетіп, сені ыңғайсыз жағдайға қалдыратын адамды. Сенің қуанышыңда қуанғысы келмей, қуанышты сәттерді құнсыздандыратын адамды. Сенің сезімдеріңді қадірлемей, маңыздылығын жоққа шығаратын адамды. Сенің жасаған әр затыңды, ойларыңды қате етіп, сенің жеке тұлғаңды тұншықтыратын адамды. Сенімен дастархандас бола тұра, сыртыңнан ғайбаттап өсек айтатын адамды. Сенен жақсылық көріп, тез ұмытатын адамды. Өзі қиналғанда емес, сіз қиналғанда жаныңыздан табылатын жандарды бағалаңыз. Сізді тек жоғары қарай жетелейтін жандармен дос болыңыз. Себебі төменге тартқысы келетін адамдар толып жатыр. Ешкім басқа біреуге мін тағатындай мінсіз емес. Бірақ кейбіреулері мұны өздеріне дұрыс деп санайтындай арсыз келеді. Саған біреу пікір айтса, сен оған ренжіме, жай ғана күлімсіре. Себебі өзіңнің қандай екеніңді өзің ғана білесің. Бақытты іздеп табамын деп байбалам салмай-ақ қойыңыз. Өйткені бақыт деген сіз. Тек оған жету үшін барлық қырыңызды танытуыңыз керек. Өмір шыңға шыққанмен бірдей. Асықпай шығасың, зымырап түсесің. Барлығы да өтеді. Бұл әлемдегі ең шыңайысы ақиқат. Күллі адам баласын қор қылатын 3 нәрсе бар. Әуелі надандық, екінші еріншектік, үшінші залымдық. Адамдардың ең нашары біреуге басқаша, енді біреуіне басқаша көрінетін 200 адам. Пайда жоқ бұл заманда толы достан, жақсы ғой жұртпен сирек жолығысқан. Біреуге серігім деп сене қалсаң, алдымен саған соның өзі дұшпан. Уақыттан асқан билік жоқ, уақыттан озған жүйрік жоқ, адамға Алла бұйыртқан уақыттан қымбат сыйлық жоқ. Өзіңді өзің алдама, уақытты салма саудаға, 24 сағат берді Алла балаға кемпір шалғада. Өткізе бермей жай ғана, уақытты жарат пайдаңа. 24 сағат тең уақыт берілген кедей байғада. Уақытты жарат пайдаңа, қолыңды босқа байлама. 24 сағат сенде де, 24 сағат байдада. Осыған досым не дейсің? Өзіңді кімге тенейсің? Уақытың бірдей о неге, анау бай, ал сен кедейсің. Мейірімін төгіп саған да, мүмкіндік берді хақ Алла. Денсаулық пенен уақытты берген ғой тегін адамға. Неге біз ұмытып кете береміз? Денсаулық пенен уақыттың қадірін білмей келеміз. Оңымнан туып тұрсайым, уақытты дұрыс жұмсайын. Несие уақыт берілген 24 сағат күн сайын. Өмірде бақытты болуыңыз ойыңыздың сапасына байланысты. Сізді 2 нәрсе анықтайды. Ештеңеңіз жоқ кездегі танытқан сабырлылық және бәрі бар кездегі көзқарасыңыз. Адам мінезінде 3 алтын қасиет бар. Төзімділік, қанағатшылдық, үнсіздік сақтай алу. Өмірде кейде бұл қасиеттер ақылдылық, талант, сұлулыққа қарағанда көп көмектеседі. Қанша данагөйлердің сөздерін оқыдың, миыңа тоқыдың, одан не пайда? Егер оны іс жүзінде пайдаланбасаң. Атағың аспандап, айға жетіп тұрса да, қанша жерден бай, мықты, сұлу болсаң да, Алланың алдында дәрменсіз құл екеніңді ұмытпа. Жақсылық бұл кереңнің ести алатын, соқырдың көре алатын дүниесі. Нағыз дос сен қателік жіберген кезде де жаныңнан табылады. Ал сен дұрыс жүрсең, бәрі сенмен бірге. Егер өмірде әрдайым күлімдеп жүрсеңіз, өмір де сізге күліп қарайтын болады. Бақытты адам болғың келсе, өткенді қопара берме. Көрінбейтін адам не өлі, не жат саналады. Сондықтан жағдайыңыз қандай болса да, көрініп қойыңыз, тығылмаңыз, қашпаңыз, сізге көмектеседі.
Қонақ келетіндей үйіңді, өлім келетіндей жүрегіңді таза ұста. Ақымақ болмаңыз, алдыңызға мақсат қойыңыз. Ал сол мақсатқа жету үшін ерінбей еңбек етіңіз. Ешкімді ренжітпе, сөзден ауыр нәрсе жоқ. Адам денесі ауыр жүкті көтерсе де, көңілі әр сөзді көтере алмайды. Адамның жақсы болуы тегінде емес, тәрбиесінде, ақылында, өнер білімінде. Адамға үш алуан адамнан мінез шығады: ата-анадан, ұстазынан, құрбысынан. Кешегі күнге арманмен, бүгінгі күнге мақсатпен, ертеңгі күнге нақтылықпен қарау керек. Бізді шектейтін жалғыз нәрсе бұл біздің ойлау қабілетіміз, сенім жүйеміз. Егер біз өзімізді лайықсыз, керексіз, жарамсыз деп өзімізді гипноздауды, сендіруді доғарсақ, біз өзіміз қалаған нәрсені ала аламыз, арман мақсатқа жете аламыз. Құс қанша биікке ұшса да, табатын азығы жерде. Адам қанша тәкаппар болса да, баратын жері көрде. Торғай тірісінде құмырсқаларды жейді, ал өлген соң құмырсқалар оны жейді. Бір түп ағаштан миллиондаған сіріңке жасалады, ал миллиондаған ағашты өртеуге бір тал сіріңке жетіп жатыр. Жағдайлар кез келген сәтте өзгеру мүмкін. Сондықтан бұл өмірде ешкімге көлеңкеңді түсіруші болма. Бәлкім, сен бүгін мықты шығарсың, бірақ уақыт сенен де мықты. Зымырап өтер бұл уақыт, таң атса лезде күн батып. Уақытпен бірге ілесу, білсеңіз бұл да бір бақыт. 12 мүшең сау болса, Тәңірдің сыйы ол да бір. Шүкір деп өмір сүрейік, басқаның бәрі қолда тұр. Құрметті оқырман, каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырыңыз.